киімдер жақсы екен, негізі. Иә, маған ұнады. А, достар, мына жерде жақсы дүкен бар екен. Киім барып көтеш, күн салқын. Ұзақ болмайсың ба? Жоқ, тездеп. Сонда қазір тез. Негізі мен бүгін әріптесім Дастанды дүкенге әдейі деп алып келдім, себебі оның ер азамат ретінде әйелдердің сәнін көзқарасы қандай екен, соны білуім керек. Иә, осы дүкен. Жүр. Қалай айтсы жарасамын? Ер азаматтардың дүкен аралауды ұнатпайтыны әу бастан белгілі. Шыны керек әріптесім Дастан ұсынысыма бірден келіскенде қатты қуандым. Дүкенді аралай жүріп алдымен қазіргі заманға сай өзіме ұнайтын соңғы үлгідегі киімдерді таңдауға тырыстым. Ал Дастан бұған не дер екен, көрелік. Алғашқы образ оған тіптен ұнамаған сыңайлы. Кең шалбар мен кең пиджактың ішіндегі мені байқамады ма, әлде соңғы үлгідегі бас киім ұнамады ма, әйтеуір назар салып қарамады да. Екінші образда оны елең еткізбет, бірақ күздің суық күндері киюге ыңғайлы, жып-жылы оверсайз көлік пен жакеттің композициясы өзіме қатты ұнады. Сексенінші жылдардың үлгісіндегі кең иықты көйлек кигенде Дастаннан керемет, вау деген реакцияны күткем, ол да ұнамады. Ту, Дастан, мен саған ең әдемі, ең сәнді образдарды көрсеттім ғой. Үшеуі де ұнамады ма? Жоқ, үшеуі. Келмейді. Мүмкін онда өзің таңдап берерсің. Енді ақыры келгенде ұстап кетесің. Саған қандай киімдер ұнайды? Маған негізі так, мына жерде. Күтіп шаршаған Дастан бұл ұсынысыма қуана келісті, келісті де тездетіп іске кірісті. Әр сәтте үш көйлекті таңдап берген ол қайтадан орнына жайғасты. Ашық түсті көйлекті кигенде өзімді құдды бір ханшайымдай сезіндім. Дастанның келесі таңдағандарда дене сымбатын анық көрсететін киімдер, соған қарағанда ер азаматтарға осындай образ көбірек ұнайтын секілді. Иә, Дастанның көзқарасы мен талғамын шамалап білдік, ал басқа ер азаматтардың пікірі қандай екен? Демократиялық позицияда жүрген адаммын, сондықтан әсем киінсе, біздер енді қазақ болғасын, мұсылман болғасын бір қалпын сақтағанды жақсы көреміз ғой. Осы заманның жаңа глобалдық заманның бір өзінің көрінісі, енді одан қашып құтыла алмаймыз. Сондықтан бірақ әйел адам сияқты жүрген дұрыс қой. Негізі иә, нәзік болу керек қой. Көйлек киіп әйел деген әдемілік, нәзіктілік. И көйлек солай киіп жүрген жарасады.